Так, камераны қостым. Асека, прикинь, біз екеуміз уже екеуміз видео түсірмегенімізге бір ай болыпты. Как ж так вышло-то, блин? Подписчиктер жазып жатыр, видео түсіріңдер, бір нәрсе, Асека қайда деп. Давай онда бір видео түсірейік, менде идея болып тұр. Ендеше, кеттік. Қай достар, барлығына сәлем, сендермен бүгін мен Бексұлтан және де мен. Достар, бүгін біздің каналымызда жаңадан керемет видео шығайын деп тұр. Асека наконец-то біздің арнамызда пайда болды. Асылмұрат тірі, достар. Бүгін біз 24 сағат пайдалы және де зиян тамақтар жейтін боламыз. Мен бірден таңдаймын, мен пайдалы тамақтар жеймін. Себебі достар, менің асқазанымда бір проблемалар бар. Ал Асека, сен енді зиян тамақ таңдай бересің бе, смело ма? Зиян тамақ всегда вкусно. Но это не точно. Достар, видео өте қызықты болады, сіздер түсінді деген ойдамыз. Ал ендеше, достар, біз көп сөйлемей видеомызды бастап кетші, кеттік. Асека, видео түсірмедік, блин. Өзіміз кінәліміз, соның кесірінен актив қалып каналда. Енді біз подписчиктермен келісейік. Біз, достар, сіздерге арнап видеоларды жиі шығарып тұрамыз. Сіздерден дәл қазір лайк және де арнамызға қызыл кнопкасын тіркеліп. Біздің негізі осы, достар, бір жыл бойы армандап келе жатқан ол 300 мың подписчик. Ал 300 мың подписчикке дейін біз қандай жетістіктерге жеттік? Қызғалдақ толы көктемде сағындым еркем, сазымен көркем, қаңқылдап қаздар өткенде сағындым сені аялым. Мінекей, достар, осындай жетістіктерге біз жеттік және 300 мыңға аз-ақ қана қалды. Дәл қазір біздің каналымызда 289 мың подписчик. Былай айтайықшы, достар, дөңгелектеніп айтайықшы, 10-ақ мың адам қалды, достар. Дәл қазір егер де сіз осы видеоны көріп жатсаңыз, арнамызға тіркеліп лайк басып кетіңіз. Ал ендеше біз видеомызды ары қарай жалғастыра береміз. Пожалуйста, достар, тіркеліп кетіңіздерші, прям өтініш сұраймыз. Видеомызды бастай берейік, ендеше кеттік. Таң болып Достар, біз видеоны шықтық. Асылмұрат қасымда. Асеканың, достар, киім алғанына қараңдар, кепкасы тема, өзінің былай киімдері тема, астында галош деп қойып отырсаң, астында тәпішке мен носки. Енді, достар, мен сені қараңыздар, менде спортивный киімдер, ну, там Демикс, Мемикс, шортик, сосын тоже шлепки мен носки киіп алғансың ғой, Асеканікі. Әженің тәпішкесін киіп алды, әженің тәпішкесіне сәлем деп қойып отырасың, короче. Достар, біз қазір Асекамен далаға шығамыз және де магазинге барып, сенің зиян тамақтарын аламыз. Ну, зиян тамақ болғанымен де дәмдері өте керемет, ә? Ал маған пайдалы, бірақ та дәмдері енді керемет болмайтын да тамақты алуымыз мүмкін. Енді барынша күшті өзіме ұнайтын зат алуға тырысатын боламын. Ендеше, Асека, кеттік. Достар, қараңыздар, Асека үлкен шляпкамен әрең жүріп бара жатыр ғой. Біз қазір двордағы магазинге барамыз. Бүгін біз андай ешқандай да магнум, пазлымға бармаймыз. Осы двордың қасында кішігірім продукт аламыз. Себебі, достар, сағат қазір түс. Онша көп тамақ жемейміз ә қазір. Қазір мен шөлдеп тұрмын. Так, достар, біз магазинге кірдік. Асека бір нәрсе аламын дейді уже. Походу, ротын алмақшы. Қанша теңге тұрады ол? Өзің төлейсің бе? Иә. Қой, ей, өзім төлеймін, не айтып қой. Соның бәрін төлейтін мен ғой. Так, достар, біз шоколадтардың отделына келдік. Асека мынандай киткат аламын дейді. Мына алай ғой. Мен өзіме, достар, мына жақта фитнес деген көріп тұрмын. Фитнес осындай аламын мен. Шоколадын деген. Сразу екеу ала саламын. Бұндай батончиктар өте тойымды болады және де пайдалы. Чипсының разделына келдік. Достар, мен мынау Лейс крабты аламын. Неге бұны аламын деп шештің? Өйткені кайф там Лейстің. Точно ма? Краб, иә. Мен Өзің төлейсің бе? Жоқ, сен төлейсің ғой. Ай, ағасына үйленіп қалған деймін де, өзі төлеу жоқ. Так, достар, мен өзіме сок аламын қазір. Ой, сок дегенде су аламын обычный. Сен не аласың, сок? Мен мына фестиді аламын, манго мен сметана. Давай. Кайф алсын. Так, мен сок алдым. Ой, сок деп тұрмын, су алдым. Бонаква, обычный фитнес, мына пайдалы заттар, Асеканікі. Чипсы, мипсы, короче, тәтті сок, короче, бәрі зиян ғой. Бірақ та дәмі керемет. Достар, мынау менің заттарым. Бұл тағамдар зиян тағамдар. Лейс краб дәмімен, фьюз чай, киткат, роллтон. Мен қазір роллтонды ашып, жасап жейтін боламын. Қой. Достар, мен алған заттарым өте пайдалы заттар. Бонаква және де злаковый батончик, спортсмендерге арналған фитнес с шоколадом. Мен осыны жейтін боламын. Достар, мен қазір шөлдеп тұрмын, и мен фьюз чайымды ішемін. Мен любимым дәмім осы фьюз. Ай, Бека завидовать етеді деп тұр ғой. И соны жасап жеймін. Пока что Асеканың роллтон дайын болғанша, Асек өзінің роллтон чайын ішіп жатқанша, мен өзімнің мына жақта тұрған Бонаква суымды ішіп, және де өзімнің фитнес бір батончигімді жеп алатын боламын. Достар, шашып кетті ғой өзі. Роллтон ішіп қан ауырып кетті ғой. Братишка, жылсыш, ұятың жоқ екен сен. Ағасына орын бермей. Ё-моё. Ағасына орын бермегенге Атима не істейді? Бүйтіп басын қысып алады. Бүйтіп басын қысып алады. Бүйтіп. Все, достар, чипсымды аштым. Қазір кайфпен жеймін. Все, достар, мен ана чипсымды жеп, полностью жеп қойдым да, тойып кеттім жестко. Қазір енді сол барлық роллтон жегенді, фиш чай, чипсыды қорыту үшін далаға шығып ойнап жүгіріп қайтамын достармен. А сосын даладан келген соң кайфпен кайф киткатты жейтін боламын. Достар, мен үйден шықтым, Асека бағана далаға шығып кеткен, өзінің чипсы, пипси, мипси бәрін ішіп, жеп. Короче, мен мына жақта өзім қазір мына қызыл қасқамда мынау босатып, жаным әшейін 2 күн айдаланбады ғой деп. Машинасы бар блогерлер сияқты шүкір-күр болып қалыпты. Ой, жөнім өшін, жөнім менің жөнім деп басқа блогерлер сияқты айтып жатсың да. Енді машина болмаса да қазіргі таңда мен 15 жастан 18 жаста бұйыртса, Алла жазса машина алатын шығармыз. Бірақ та қазірге болса бұйырған болса осының барлығына шүкіршілік етеміз. Мына билікті негізі өте жақсы, мықты билік. Қазір мен Есейский районында Сауран жақтарда жүрмін. Қазір футбол ойнауға бара жатырмын бір дворға. Футбол ойнап, содан кейін тамақ жейміз. Негізі тамақ ішкім келіп тұр бір жағынан. Так, достар, мен қазір Сауран жақтарда жүрмін. Ой. Қазір Арман деген дос сыныптас баламен кездесіп, футбол ойнап, сосын тамақтануға бірге баратын боламыз. Так, достар, біз футбол ойнайтын дворға келдік. Арманмен кездестім. Салам алейкум. Бір сәлем жолдап жібересің бе? Ұялады. Короче, достар, Арман айтады, футбол ойнауға қояйықшы, Бека шаршап тұрмын дейді. Қазір футбол ойнамаймыз, біріншіден қазір тамақтануға барамыз, сосын футбол ойнауға баратын боламын. Бірақ та футбол ойнағымды түсінбеймін енді. Ну, қазір енді ара қарны ашып тұр екен, мен де қарным ашып тұр. Ендеше тамақтануға бірге кеттік. Так, достар, біз Арман екеуміз Мархабат деген асханаға, столовойға келдік. Бұл жақтың тамақтары мықты деп мақтап отыр. Бұл ешқандай да реклама емес. Мына жаққа өзіміздің машиналарымызды қалдырып кеттік. Ой, машина деп тұрмын ғой, велосипедтерімізді. Қазір енді тамақтануға кіретін боламыз. Қарын деген әйтпесе ашып кетті. Достар, все, біз заказ бердік. Мен өзіме чай алдым. Ара дымамады что-то. Ну, сосиска, самса алдық енді. Ішетін ара ештеңе алмады. Қазір енді осы тамақты жеп, сондай короче, пайдалы. Чай деген зиян жоқ, мыналардың зиян жоқ. Просто қарын тойдырып алып, и все. Тамақтар онша емес екен. That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a. Асека не істеп жатыр? Ал достар, мен даладан келдім. Қазір киткатын жеймін. Бека әлі ана жақта футболға кеткен, әлі ойнап жатыр футбол. Так, достар, қарным ашып қалған соншалықты бір самсам жеп еткіздім. Енді сосисканы дәм көрейік. Бісміллә. О, базардан нет. Өте тәтті шай болыпты. Қарындасым қарны ашып қапты ғой, қарап кетіңіздер. Ох, қарын тойды енді жігіттерді. Мархабаттан шықтық. Махаббат па, мархабат па, короче. Енді велосипедімізді босатып, мына көлігімізбен өзіміздің қазір үйге қайтатын боламыз. Үйге қайтқаннан кейін ары қарай может тағы да магазинге кіріп, тамақтар алып, тамақ жейтін боламыз. Уже сағат деген кешкі 8 болды. 2 hours later. Так, достар, мен үйге келдім. Үйге келсем, Асенсе уже даладан келіп, киткатын жеп қойып уже отыр екен. Қазір біз мусор тастауға шығып жатырмыз және де су құямын, мен өзімнің пайдалы суымды ішемін. Ал Асек өзінің зиян мусорын тастай қойсын. Ал достар, мен мынау бомба. Ой, мороженое жеймін. Достар, біз Асекамен су толтырып жатырмыз. Сырок сатып алдым. Асека мороженое көрсет. Асека қазір үйге барған соң жейді. А мен қазір мына су толғанша қазір жексем. Дәм қарашы. Ішін қара. Тема, на? Йо, тема, я. Ванильный кайф. Асека бомбасын жемейді. Мен қазір мына сырогымды жеп аламын, су толтырып аламын, сосын үйге барып Асеканың мороженое жегенін көзіміз ашып көретін боламыз. Ал достар, бәріне сәлем. Так, достар, менің алдымда тамақ. Мен қайдан келдім десеңіздер, футболдан келдім. Енді, короче, шаршап келдім. Жаңа Асекаға мороженое. Асека мороженое жемейді, а мен, ну енді, достар, ешқандай да зиян жоқ. Обычный үйдің тамағы тауық. Тауық вообще жирный да емес, және де сол тауықтың майынан етілген не? Картошка, тауық. Болды. Сосын біз жатып уже ұйықтаймыз. Асека екеуміз уже 12-де как положено ұйықтаймыз. Таңертең Асека өзінің курстарын алып жүр. Ағылшын, там, математика, қазақ, орысын оқып жүр. Түскі 2-де шығады, зерделеге барып жүр. Сол Асылмұратты 2-де ертең алып кетемін өзім. 2-де алып кеткеннен кейін өзім сол жақтан бір нәрсе сатып аламын. Бірақ достар, сол, короче, қазір ұйықтаймыз. Біз үшін 19-10 сағат өтеді, сіздер үшін какой-то бір переход 2-3 секунд уақыт өтеді. Ал ендеше таңертең ары қарай түсіріп кеттік. Так, достар, қайырлы таң. Уже қайырлы таң емес, қайырлы түс. Сағат 1:30 болды. Мен ұйқыдан енді тұрдым. Қазір Асылмұратты алып кетуге бара жатырмын. Ешқандай да таңғы ас ішпедім, обед ішпедім. Ақшам да жоқ, қазір білмеймін енді. Асылмұраттың ақшасы болса, Асылмұраттың ақшасына тамақ ішіп алатын боламын. Әйтпесе менде ақша деген нөл. Так, достар, все, Асека шықты. Күтіп алдым. Жаман шаршап кетіпті мені күтіп. Терлеп кеттім. Короче, менде ақша жоқ, ал Асекада 2000 теңгесі бар екен. Асека бай, короче. Қазір енді мынау арттағы магнумға кіріп, Асекаға заттар аламыз, сосын бірге үйге қайтатын боламыз. Так, достар, біз магазинге кірдік. Асека маған алмұрт алып беремін дейді, осындай пайдалы тамақ ретінде. Бір алмұрт жеп аламын, себебі мен бұл жемеймін. Ал Асека өзіне мороженое аламын дейді. Қандай мороженое аласың, жүр таңда. О, снеговик аламын. Давай, снеговикті ал. Енді кассаға төлеуге өзім бара беремін. Так, достар, біз магазиннен шықтық. Асекаға рахмет айтамын. 500 теңгесін құртық. Өзіне мороженое алып алды. Менің грушам 200 теңге болды, Асека мороженое 300 теңге болды. Ё-моё, қалай екен дәмі? Кайф. Күн деген ысып жатыр, достар, плюс 30 градус. Енді біз қазір осымен өзім таңғы асымды жеп, алмұртымды жеп үйге қайтамын. Асека мороженое жеп үйге қайтады. Ал қазір үйге қайтқаннан кейін, может, тағы бір нәрсе аламыз, иә? Мен потому что қарным ашып тұр, шөлдеп тұрмын еще. Өзіме кешегіден может суп-суп бонаква боламын, және де мен өзіме бір салат жасаймын. Ал сен не істейсің? Примерно не алғың келіп тұр? Сэндвич жегім келіп тұр маған, сэндвич. Үйге барған соң сэндвичін мен алып беремін. Так, достар, біз наконец-то үйге келдік. Асек даластық, ә? Асек уже киім ауыстырып алды, қазір уже нетем дейді, далаға шығамын дейді сразу. Асекке крылышки жеп жатыр, блин. Мен де жегім келіп тұр. Жаттың ғой. Бірақ та маған болмайды, челленджді бұзбаймыз. Еще Айсека кешегі алған фьюз шайын ішіп отыр. Ал мен болсам обычный су, үйдің. Және салат жеп отырмын. Салаттың виді мынау. Қазір мен салатты ашып жейтін боламын. Так, достар, міне менің салатым осындай. Баклажан, маклажан, баклажан. В общем, огурцыдан жасаған. Мама жасады. Ал енді бісміллә деп дәмін көрейік. Бірақ мен де крылышко жегім келіп тұр. Ё-моё. Чё за десең. Ал, Айсек, ас болсын. Рахмет. Біз, достар, тамақ жеп алайық. Уже челлендж аяқтайтын да уақыт келді негізі, иә? Негізі. Уже 24 сағат өтті негізі.